Кім бай? Али Kz пе, Мистер Бист па? Сіздер ойлап тұрған шығарсыздар, әрине, Мистер Бист қой деп. Мүмкін, сіздер қателесесіздер. Себебі Али Kz-тің ақшасы, байлығы, табиғаты, тіпті өлеңі де Мистер Бисттен мықты болуы мүмкін. Сол үшін осы видеоны аяғына шейін көр. Қызықты видео аяғында басталатын болады. Видеоны 5 секундқа да бұрма. Себебі бұл видео өте қызық видеолардың бірі болды. Давай, достар, мені қолдап кетіңдер. Менің атым Сұлтан болады. Арнаға жазыл, лайк бас, мен жаңа ютубермін. Достар, әрине, бірінші байлық ол денсаулық. Мистер Бист пен Али Кезеттің кімнің спортсмен жігіт екенін көретін боламыз. Соған және дауыс береміз. Ана боксерлар қорықсын менен, мен ана шыныққан екен деп. Ана боксерлар шіртік қой, мына бірінші тұрған, екінші тұрған, үшінші тұрғандар. Ары қарай енді сәл пәл денелері бар. Алып көрейік. Мистер Бист ол Аризонада тұрады, яғни Америкада. Ал Али Кезет болса Жаңаөзенде. Жаңаөзен табиғаты өте әдемі, сол үшін Али Кезетке бір ұпай береміз. Ал енді подписчиктер бойынша Али Кезеттің подписчиктері өте керемет, өте сүйкімді. Олар комментарияға көп жазады. Ал Мистер Бисттің подписчиктері көп, бірақ олай қатты күшті жазбайды. Сол үшін Али Кезетке тағы бір ұпай береміз. Ал енді музыкаларына келсек. Бірінші Мистер Бисттің музыкасы. Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист, кара. Ал бұл Али Кезеттің музыкасы. Мында келе жатыр, ай, жіберт мен. Ойбай, ой, лабиринт мына жақта екен. Олар, келіңдер. Міне, мынау инопланетяндар келе жатыр ғой. Келіңдер, келіңдер, ағайын тума, құдалар, құда мың жылдық. Ха, кіріңдер. Роблокс ойнайды күнде ол. Рахат. Карталарда жүріп Күшті, күшті. аттыл. Достар, көрген шығарсыңдар, кімнің өлеңі күшті. Әрине, Али Кезеттің. Сол үшін Али Кезетке тағы да үш ұпай. Ал енді ақшаға келетін болсақ, Мистер Бист айына миллион доллар табады. Ал Али Кезет болса айына миллион теңге. Сол үшін Мистер Бистке бір ұпай. Енді берейік енді, өзі байғұс нөл ақ ұпаймен жүр ғой. Ал енді ұлты бойынша бөлейік. Ей, ұлты бойынша бөлмей ақ қояйық. Бірақ бөлейік. Али Кезет қазақ болған үшін оған бір ұпай. Енді мен өзім үйдемін ғой, өзім білетін шығармын. Ал енді каналдарына көшейік. Али Кезетте үш канал бақандай. Ал Мистер Бистте бес канал. А, не болып кетті? Жоқ, Мистер Бистте мен үшін 2 балл. Ой, 2 балл, екі канал. Али Кезет балалар үшін видео түсіреді. Ал Мистер Бист болса үлкендер үшін. Сол үшін қазір сен бала болсаң, Али Кезетті қолда. Ал енді олардың алғашқы видеолары. Али Кезеттің видеосы осындай. Сіздермен бірге Али Kz және Welcome to Қазақстан серверінің ойыншылары, оның ішінде актер кланның беделді үш адамы, олар Ұлан. Саян Kz. Ұлан және Саян Kz және Нұр. Нұр. Ал енді Мистер Бисттің алғашқы видеосы. What just happened? What did it say? From Saw, before you can advance, you must flip every switch and kill all the monsters that come out. If you try to open the door without killing them, you will explode. Көргендеріңіздей, Али Кезеттің видеосы качествосы жақсы. Микрофон, достар, барлығы әдемі болып тұр. Ал Мистер Бисттің микрофоны жаман және ойын қатып тұр, көріп тұрғандарыңыздай. Сол үшін Али Кезетке бір ұпай. Сол үшін Али Кезет табиғаты бойынша, жазушылар бойынша ол бай.